Төрөп берген, кайтып берген мугалимге рахмет. Повесть 3-чү басылуу, Нокс билим басмасы 2016 жыл. 1-чү бөлүм. Ол ауылда биринчи пайда болгонда ауыл иши аласапыран эди. Ягъни, үлкөлөр өз ара келисе алмай, бирөөлөрү биригип жасайк десе, экинчилери як дарабара жасаймыз деп кызыл кегирдек болсып атырган күндөр эди. Ал бізге, балаларға, со үлкелердің татысы әнделері, қам пәттір. Еш біріміз ауылдың тағдырыне біздердің тағдырымызға резлі екеніне ой жіберіп көрмейміз. Гілен балалар жиылысып алып, азаннан қара кешке көшейін шаңғытып топ ойнаймыз. Ямаса орпан топырақта отырып асық ойнаймыз. Жоқ. Ойларымды ауылға шаптырмай әңгімені ретімінен басылайын. Басқа ауылларға көп аса барып көргенім жоқ, ал өзіміздің ауылдың көрінісі маған күті ұнайды. Атрапымыздағы қоршап алған қалың тоғай барқылы хәрем топ тоғайдан көрінеді. Қыста сиреклеп, жаз болса дөніп, жасыл шапырақларды жамылып шыға келеді. Міне, оны хәремнен айырмасы ұсында ғана деп сеземен. Тоғай арасында қыдырып жүру бәрінен де кеулі. Қырғи менен майқының палапанларын үзіп, азаннан кешке дейін кестенде жалықпайсаң. Тұрпата қара үйде болып, кеткен тораңғылар да бар. Ал біздің ауылдың қоныс жері ойпатылау. Батыс жағымызда көлдің шегі көрініп тұр. Онда өскен науқарағай қамыслар, көз болса үпелеклерін біздің ауылға жолайды. Бір-екі жылықта ұсы қамыслықтың астында су бар еді. Талай мәрте оннан ғаздың палапалларын ұслап та қайтқанбыз. Баспақларға сүйріклерді де сол көлден әкеле тұғын едік. Бахар болса қаймақласқан мұз астынан ұшылары екте сүйіріклерді тауып аламыз. Ауылымыз ұсындай болған соң мен қалай сүйсінбейін. Оға да жақсы көрімен ау. Бұл көлді хамме дөңгелек көл дейтұғын еді. Сонлықтан біздің ауылда дөңгелек көл болып аталып кеткен. Ауылдың балалары мені ойласып, дөңгелек көлді талай мәрте кезгенбіз. Бұндағы мақсатымыз не үшін осылай аталған? Міне, ұсыны білу еді, бірақ еле білмедік. Биылғы жаз мен біле тұрған жаздардың ішінде ең ерекше жаз болды. Өйткені, өткен жылы боздан жарылып, ауылымыз оғыры сәрленіп кеткен еді. Жаңа жаптың бойында өскен қамыслар дөп тоғай. Шақасынан мініп отыруға да болады. Егер де түбін балта менен шаппаса, бір түп қамысты мен мұқсаған хәлсіз балалар бір мезгіл орып отыруы керек. Егер жарығы болғанда он шелі қиын түспеседі ау деп ойлаймын. Себебі, бір жола ағама қамыс орудың бұйыл қиын болатын айтқанымда, сапырашы шыққан жарыға керек балам, деп күлген еді. Ақиқатында да сапырашылы жарығы болмаса аңсат емес. Жүйерлер де айта қылғандай, сіңбіртлері менің балтырымнан кем емес. Қазір бәрі де балық көз болып кетір. Баслары да дорбадай. Қайсы бірін айтайын, ауылдың адамларда дақыл көп. Тары, мәш, күнжі, қай жерде болса, сол жерде адам бойы. Бақта адызлары да енапаттай. Бірақ елі олар толық піспеатыр. Көреклері түймеде болып, ауызын ашайын-ашайын деп тұр. Базда көреклерін қолыма ұслап көріп, ашуланған адамның аузындай тобарсып тұрсаңда бірден көріп жіберсең ау, деймін. Әсіресе, қауын деген итірхін.
Боз қарақтан егілген қауымлардың һәр бірін адам түйе арба зорға көтерер. Ең кіші дегені дүйсен моланың үйіндегі садақа қазандай бар десең де болады. Мен көбінесе сайып, құдназар, сәрсен байлар менен бірге жүрет оң едім. Күні менен талабымыз асық ойыны. Ақшамына қарай ұйқы да жоқ. Ауылдың қауылары жалаң аяқтай болудан тынышымыз кетті. Өздеріміз қауынымыз болса да бір түнді ұрлықсыз өткермедік. Дұрысын айтсам, датқаға да шығып болдық. Бұндан басқа біздерде талап та жоқ. Егер де адамлар қауымларына айландыра қақпан құрса, қоңсы ауылларға тауық ұрлауға кетеміз. Бүгін екі күннен бері қауым ұрлықты аузымызға да алмайтұғын болдық. Себебі күтілмеген жерде мынандай хадисе болып қалды. Екі күнлікте Сәрсенбайдың жалғыз өзі қауым ұрлыққа барыпты. Ол басқаларымыздан көре шаққан рахам әсіресе, шекер паралады ұрлағанды жақсы көретұғын еді. Гейде ауыстырып үйіне 2-3 шекер пара алып келетұғын әдеті де бар. Ауылымызда Есемұрат деген ғары бар еді. Өзі қауын негуге дым теперіш. Өмірінші халекке егі көрмеген деседі жұрттың бәрі. Ал секер параны жұрттан бұрын шығарады. Биыл да секер парасы сасып итше батыр деген ғалауы түсті. Соған әне барайық, міне барайық деп жүргенде, Сәрсенбайдың қара басы біздерге қарамай барған екен. Ал қараңғы болған соң ағасының ұзын қара бешпетін сыртынан киіп алған. Түн ішінде торлық қауын емес, сипалап білуге қарбыз болса, екен дізеге қысып көруге. Піскен секер параны ескемей таба ала ма? Қар қайсысын бір ескелеп, сарысын ізеп жүргенде Есемұрат қары шаншықсы мене Сәрсенбайды балықтай етіп шаншып алыпты. Есемұрат қары оны ит шығар деп ойлаған болса керек. Бай ойлаған дауысынан кейін ғана біліпті. Қайдан білсін, күнде сарғайған қауылан ит жей берген соң қолына шаншықты алып аңылған ғой. Сәрсенбайдың өзі айыплы болған соң еш нәрсе айта алмай жылаған да жата берген. Есемұрат қары шаншықсын суырып алайын десе, шаншықының тілі қайтып шықпаған. Сөйтіп азанға шеген Сәрсенбайдың адызда бүкіленіп жатырғанын үстінде біздер де бар едік. Шаншықының ұшы тілі де жамбасына кіріп кетіпті. Жүрегіміз су ете қалды. Бұндай бақытсыздықты еш кімнің басына салмағай. Әкесі дүйсен мола да келді. Ол иегі сақылдап баласына қиналып тұр. Сәрсенбай таулануы менен әкесінен бір қарады да, бетін арман бұрып жеңі менен көздерін басты. Ауыл адамлары қанша ойласы көрген менен шаңсықын суырып алудың ілажын таба алмады. Суырып алу түйе сағы қимылдап кетсе де, Сәрсенбай ауыл күрсінің ыңырсиды. Бірақ кісіге қарағандай беті жоқ, нағыз ұры болып көзге түсіп атыр. Есемұрат қараның өзі бар шаншықының сабын көтеріп, кесіп аттырғанда. Сәрсенбайдың қолындағы дауысы шықты. Елі де елтегіран қимылдатыңқырағанда дауысы адамлардың құлағын сұртып кете жазылар еді. Көпшілік әрі ойласты, бері ойласты, Есемұрат қарыға еш кім пәлен күлін демеді. Ол кісі өз айыбын бүркегісі келді ме, ямасы Сәрсенбайды аяды ма, дүйсен моланың жібермеймін дегеніне қарамастан, Сәрсенбайды арбаға мінгізіп өзі қалаға емлеханаға кетті. Сонан бері қауын ұрлық десе, құйқамыз жуылап, төбе шашымыз тік тұрады.
Эндиги талап эмне? Жыйналып алып асык ойнойбуз. Асык ойунуга да берилип кетүүбүз соң эле я кеч болгонун билүүчүбү, аш болгонубузду да унутабыз. Күнде үйү өз вактында кайтууду да эстен чыгарабыз. Бул адетимизди мен апамдын мындай бир хийлесинен кийин гана түшүндүм. Бир жылы апам менин асык ойноп отурган жериме табак менен тамак акелип берди. Бул жагдайда тең курбу балаларына ыйлаганымда кайтейин. Жер жарылмады, мен кирмедим. Изимнен тамак акелгенде мен кос айрап ямасы адызга төгүн-төгүп аттырман бар. Солай этип мен анамдын сол хийлесинен соң тамак мезгили кезинде үйгө асыгып кайтатуган болдум. Мине бүгүнде куяш сескеликке тирелди. Түс болгонун умутуп калмайын деген ой менен кайта-кайта куяшка карай беремин. Асык ойну болса кызып кеткен. Пеш-а-пеш, я жампак шып алсы дан балалардын аузу тынбайды. Бүгүн асиресе сайыптын дауы көрүп кетти. Ал менин дауым жүрүмөй калды. Күйүп-пісіп отурман. Түс убакты тирелип жатыр. Үйгө кайтууга да болатугун эмес. Бир калта асыгым сап болду. Оттуруп-оттуруп калай кете беремин. Миники ойунун ахырына сахалап аттырган эң соңгу шаббемди салдым. Бул кетсе вассалам. Ыкбалыма бир дегеннен алсы басты. Кубанганымдан жүрөгүм жарылып кете жазылады. Сонда да сабырлылык менен асыкларды асыкпай жыйнап атыр эдим. Хамме балалар бирден соршуп тура-тура каша жөнелди. Базы биреулеринин асыгы түйүнлары шашылып калса да караган жок. Күнү мени утулуп, асыгым жаңа ашы басканда мен кайда бараман? Жан жагыма карамай асыклар тез-тез жыйнап атыр эдим. Салем жигит, деди биреу. Досунан чыккан бул сеске силкете калдым. Карасам жалаң бас, шашы хаялдардын шашынан кыскала болгонуктан өрүмге келмей турган сары сымлы жигиттир. Хаялдардын шашынан тагы бир айырмасы эки жегесин желке шашын пардозлапты. Бирден каша коймадым. Сөйтсе де коркуңкурап турман. Ол маған қарап жымиып күлді. Күлкісі маған ұнап кетті. Ямасы қорққанымды білдірмей дедім бе? Оның ойнақшыған қара көздеріне қадала мен де ыршыдым. Ақ көйлегімнің жағасын бөліп тұрған ана екі нағызлы нәрсенің оң қолы менен түзеп қояды. О, батыр, деді ол маған. Не үшін батырде тұрғанына түсінбедім. Абайлап қарасам, қасымда бағанағы балалардың біреуі де қалмапты. Дәрі бір нәрсе есіме түсіп кетті. Біздер хаши сәрсенбі, бейшенбі күндерде дүйсен мұллаға оқитұғын едік. Оқитұғын жерімізде жертөле. Көбінесе ақшам оқимыз. Түнде екі жерде шүтік сұра жағылады. Азанда мұрнымыздың тесігі қара құмырға тығылып қалатығынын молланыңсыздай алмай біздер тасылап шығып кете беретұғылығын несіне сөз қылайын. Бірақ молла оқытып болып кетерімізде базда екі рет жарқылда бақтымызды алмай, есе бір рет сабақ сайын біздерге. Жақында мұғалім келеді. Ол сіздері орысша оқыды, шошқаның көшін жеуді үйретеді. Егер бірінші келгенде айтқанында көнбесең, сабайды дейді оны еді. Біздердің хәммемізде шошқаның көшін екі бастан жеп көргеніміз жоқ. Ата-аналарымыз болса шошқаның көшін қазанға салмақ түбе, атын айтсаң зір еді төбе шошқалар тік тұрады. Хаттегі қауымға келген падалылар да
Атпай тұғынын қайтерсең, еде өзе тірек. Бір кісі айта қойса, жоламай тек итлері ғана жібереді. Мұна алдымында албасылыдай болып тұрған шашлы жігіт сол мұғалім бе екен деп ойладым. Осы ой пайда болудана қашқым келді, бірақ қылғандай түрім жоқ. Төбеме тұрау, адамында алты астырмайды. Таяқ жеуге де қайшыл болып қашан ұрар екен деп тұрсам, ойлаған жерінен шықты. Кем-кемнен маған жақылып кетір, мен де оған тұтылмау үшін әстен-әстен кейін қарап бәсе басладым. Менің қорққанымды сезсе әтім ал, тоқта, көлігіңнің етегінен шаңды қақ, деді ол маған. Мен оның сөзіне қарап тұрайын ба, шалғайларыма үңілместен шегініп-шегініп барып бірден зып бердім. Бірақ екі-үш адам атпай қолға түстім. Ол менің қолымды жібермей тұрып, көйлегімнің шаң болған етеклерін айлана жүріп, өзі қаға басылады. Дірілдеп бара тұрман. Бақырайын десем, дөгеректе еш кім көрінмейді. Расын айтқанда бақыруға онымды тартынаман. Бәлкім шаңымды қағап болып, өлгенше сабап кетер, деген қиялда басымнан сулап өтті. Жаңағы бала неге қашты? Деді ол бір уақытта менің қолымды босатып. Бейтаныс жігіттің бұл сұрауын нақолай көрсем де, дауысың күтанат. Албастылдай деген дәстегі пікіріме ішімнен қиналып, білмедім, деп әстен ғана жауап бердім. Ол біздердің жаңа асық ойнаған жерімізді көз жіберді. Бір-екі сары тиынлар тағы екі-үш асық шашылып жатыр екен. Жылдан теріп алды да маған ұсынды. Ма, сенің асықларың шашылып жатыр ғой. Қолларым дірілдеп тұрып асықларды алдым. Атың кім? Деп сұрады ол. Атымды айтпаға қорқсам да, басқа біреудің атын айта қоюды намарлық деп ойладым. Тұрдымырат. Ал не қыласаң, Тұрдымырат, бүйді асықларыңды шашпа. Ықшамлы бол, алыбырақлама. Қорқпа, деді, бұнан басқа еш нәрсе сұраған да жоқ. Еш нәрсе айтпады да. Тек болғаны, жолдасыларыңа қосылып ойнай бер. Үстіңді патасылама, деді. Сөйтті де, тура ақсақалдың кеңсесіне қарай жүріп кетті. Мен де асық бастан жөніме кеттім. Сонда да оның ізінен қарағым келе берді. Ол тәуірақ жерге барғаннан кейін артынан қайырылып, оң қолын көтеріп маған қайта-қайта сілтей берді. Оның қоштасқаны ямаса мош көрсетіп, ертең көремен дегенін де түсіне алмадым. Себебі біреуге ізінсең, өздеріміздің былайырақ шығып, мұш көрсетіп, абай ететіғын әдетіміз бар ғой. Молланың әңгімесі елі есімде. Не де болса, атымды бекар айтқан екен мен. Көрдің бе маған мұшын көрсетіп баратырғанын. Ертең сөзсіз сабайды деген ойға келіп, үйге қарай бет бұрдым. Аяқларыма батпан тас байлап қойғандай орнынан зорға қозғалды. Біреу үйтер жіберсе шығылып кете жақпан ба деймен. Өлімсіреп үйге зорға келтірсем, бағанағы қашып кеткен балалар жан жағымнан қоршап алды. Жаңағы мұрын саған не деді? Деп хаммесі бірден жабырласқанда селгеде қалсам керек. Мұғалімнің асына келгенде қорқпай кеткен соң қорқасаң ау, деді Құлназар. Құлназарға сондай ашуым келді. Ол мені қалай қорқақ дейді. Алды мен өзі қорқып қашып кетті. Соның үшін да тұланып жөнімді айтпастан кетіп қалдым.